Әлеуметтік бағдары бар қоғам әлеуетті. Қазақстанның іскерлік ортасы мен әлемдік экономиканың тыныс-тіршілігі біздің назарымызда. Еліміздің ұлттық банкі жеке тұлғалардың депозиттері бойынша сыйақының ең жоғарғы мөлшерлемесін сол қалпында сақтайды. Себебі Қазақстанда базалық мөлшерлеме 15-13% төмендеген болады. Бірақ оған қарамастан жеке тұлғалардың жаңадан ашылған депозиттері бойынша Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қоры акционерлік қоғамы ұсынған сыйақының ең жоғарғы мөлшерлемесі өз орнында қала береді. Яғни ұлттық валютадағы депозиттер бойынша мөлшерлеме 14%, ал шетел валютасындағы депозиттер 2% болып сақталады дейді Қазақстан Республикасының ұлттық банк төрағасының орынбасары Ғалымжан Пірматов. Оның айтуынша, халықтың ұлттық валютадағы салымдарының көлемі 2016 жылғы ақпан маусым айларында 61.8%-ға ұлғайып, 2,285 миллиард теңгені құраған. Ал шетел валютасындағы салымдардың көлемі осы кезеңде 16.7%-ға, яғни 4,811 миллиард теңгеге дейін төмендепті. Қазақстан Эфиопияға астық тасымалдау жолдарын қарастырып жатыр. Бұл туралы хабарды Қазақстанның Эфиопиядағы елшісі Ерлік Әли жеткізді. Бидай Эфиопиямен арадағы қарым-қатынастың дамуына ықпал ете алатын тауарлардың бірі. Ол елге астық жеткізудің екі арнасы бар. Оның бірі Иран, ал екіншісі Новоресейлік порт. Олар Қазақстан астығын сатып алуға дайын. Өйткені қазақстандық өнімнің сапасын жақсы біледі, дейді елші. Эфиопия 100 миллион халқы бар ірі нарықтардың бірі. Жыл сайын ол 1 миллион тонна астық импорттайды. Астықты жеткізу үшін қазақстандық экспорттаушылар Қазақстан, Түркменстан, Иран, Джибути, Эфиопия арналарын пайдаланбақ. Қазақстан ғарыштан өз территориясының 90%-ын бақылай алады. Отандық жер серіктерінің көмегімен шет мемлекеттерге 40 миллион теңгеге геосуреттер сатылған. Ал 2016 жылдың басынан бастап Қазақстан ғарыш сапары ұлттық компаниясы еліміздің мемлекеттік органдарына тиісті геоөнімдерді тегін ұсынып келеді. Мысалы, 2016-ның алғашқы жарты жылдығында ұлттық компания ғарыштық технология саласында еліміздің мемлекеттік органдарына республикамыздың үстінен ғарыштан түсірілген 5 миллион шаршы шақырым аумаққа пара-пар суреттер ұсынған. Табысты адам өзін жоғары бағалайды. Бизнестің артық кемшілігін таразылап, бізбен бірге зерттеңіз. Ақпарат бізден, бизнес сізден болсын.